үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін сервистердің көзін жойып, Марсқа ұшамыз. Microsoft кей сервистермен қоштасады. Я өздері ойлап тапқан бір қатар қызмет енді қажет емес. Мәселен, Windows 10-ның бірнеше қосымшасы таяу арада жұмысын тоқтатады. Солардың ішінде ең танымалы Office Lens де бар. Қазірдің өзінде операциялық жүйенің ресми парақшасында Office Lens-тегі Windows-ке арналған бұлтты қызметтер, оның ішінде OneDrive, OneNote, Word, PowerPoint немесе PDF суреттері 31 желтоқсаннан бері қол жетімсіз деген ақпарат тарады. Сонымен қатар 1 қаңтардан бері Microsoft Store дүкенінен Office Lens-ті көшіріп алу мүмкіндігі азайды. Бірақ компания қосымшаны одан әрі де қолдану үшін мобильді қосымша арқылы iOS пен Android-ке арналған Office Lens-тің соңғы нұсқасын көшіріп алуға кеңес береді. Еске салайық, Office Lens арқылы ақпарат пен белгілерді және маңдайша жазуларын суретке түсіріп, ондағы мәтінді өзгертуге мүмкіндік бар. Себебі қосымша оны Word пен PowerPoint қайналдырады. Онымен қоса биыл көктемге қарай Microsoft Edge браузерінің бұрынғы үлгісі де қолданылмайды. Ол бұған дейін Chromium қосымшасы пайда болғанша тұрақты пайдаланып келген. Ал осы жылдың 17 тамызынан Microsoft 365 сервисімен қосымшасы Internet Explorer-дің 11 нұсқасына сай қолданылмайды. Осылайша компания біраз сервисін тоқтататын болды. Жоғарыда айтылғандармен қоса бизнеспен бір қатар кәсіпке бейімделген Skype модулінің TLS-1 және TLS-1.1 қосымшалары да кең қолданыстан алынып тасталмақ. Марсқа виртуалды қону үлгісі көрсетілді. Тәжірибе Марсқа қотпен жүргізілді. Қызыл ғаламшарда кезекті зерттеу аппаратының жұмысқа кірісуіне 2 айдан аз уақыт бар. Әзірге NASA өкілдері YouTube хостингінде Perseverance ғарыштық аппаратының өзге планетаға қалай қонатынын визуалды тәсілмен көрсетті. Ғалымдардың пайымынша, Perseverance миссиясы Марстағы тіршілікті бүге-шүгесіне дейін зерттейді. Ғалымшардың арғы бергі тарихында таразылауға мүмкіндік береді. Арнайы дайындалған роликте аппараттың Марс атмосферасына енгеннен кейінгі іс-әрекеттері баяндалған. Бұл мерзім осы жылдың 18 ақпанына белгілен. Perseverance-тің жылдамдығы ғаламшарға қонғанша сағатына 12,5 мың шақырымнан 3 мыңға дейін төмендейді. Ол үшін арнайы орында дайын. Аппарат Jezero кратерінен орын тебуі тиіс. Барлық іс-әрекет автономды режимде орындалады. Себебі жердегі радио байланыс әлдеқайда кешігуі мүмкін. Маскалар адамды тануға кедергі емес. Жапониялық NEC корпорациясы адамды бет-әлпетінен тану жүйесін жасады. Ол маска тағып жүргендердің кім екенін анықтауға көмектеседі. Компания бұл іспен бұған дейін де айналысқан, бірақ ол кезде жүйе аллергиясы бар адамдарға арналды. Әдетте жапониялықтардың мұндай ауруын жасыру үшін маска тағып жүретіні бар. Енді COVID-19-дың әсерінен жүйенің жетілдірілген үлгісі шықты. Коронавирусқа байланысты жағдай технологияға деген сұранысты арттырды. Бұл адам маска тағып жүргенде ғана жұмыс істейді. Бет-әлпеттің ашық тұрған жерлері арқылы қызметін атқарады. Жүйені іске қосу үшін бет-әлпетті алдын ала тіркеу қажет. NEC өкілдері тұлғаны тану қызметі 1 секунд ішінде жүзеге асырылады, ал оның қателеспеу мүмкіндігі 99.9%-ке тең екенін хабарлады. Жүйені кеңсе немесе басқа да ғимараттардың кіреберісінде қолдануға болады. NEC технологияға автоматты төлем қызметінде қосуды жоспарлап отыр. Сосын Токиодағы штаб-пәтерінде орналасқан сатушысыз дүкенінде сынақтан өткізбек. Жаңа жүйе нарықта қазан айында пайда болуы мүмкін. Алғашқы тұтынушысы болуға Lufthansa және Swiss International Airlines компаниялары ниет танытқан. Жалпы бет-әлпетті тану тәсілі қауіпсіздік карталарының орнына қолданылады. Себебі соңғысын жоғалтып немесе ұрлатып алу мүмкіндігі жоғары. Бәрінен де маңыздысы зиянды микробтардың таралуын болдырмайды. Әзірге осы, бұл хабар 24 телеарнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.